Жасанды интеллект түбі бәрін өзгертеді, әсіресе жаңа жүйе кино индустриясына бәсекелес бола деп қорқамын. Астанада өтіп жатқан Комик-кон фестивалінің хедлайнер қонағы актер Николай Костер-Вальдау осылай деді. Әйгілі Тақтар ойыны сериалының жұлдызы Силквей арнасындағы әріптестерімізге эксклюзив сұхбат берген. Комик-кон алаңында Астана AI фильм фестивал халықаралық кинофестивалі де өткізілген. Николай Костер-Вальдауды сонда фан-клуб мүшелері күтіп алған. Онда актер Қазақстанға таң қалған жасырмай айтты, әсіресе қазақтың еті қатты ұнапты. Астананы Лос-Анджелес пен Дубайдан да асып түседі деп бағалады. Бізге жасанды интеллект бәрін өзгертеді деп айтып жүр. Кино өндірісінде бұл сөзсіз керемет құрал. Білуімше мұнда Астанада жасанды интеллект көмегімен жасалған фильмдерге арналған кино фестиваль өтеді. Меніңше бұл жақсы. Мұндай фильмдер жеке бағытқа кинематографияның тағы бір бөлігіне айналады. Комик-кон Астана 2026 фестивалінде бүгін косплеерлер мен аниме кейіпкерлерінің үздіктері іріктеліп алынды. Жалпы 80-ге жуық костюмның ішінен Аккалем, Эдвард, Руки, Астарион образын көрсеткен 5 адам жеңімпаз атанды. Комик-кон шарасы 9 тамызға дейін жалғасады. Осылайша Астанада 5-ші мәрте өткізіліп отыр. Косплеерлер арасында 20 миллион теңге ұтысқа тігілген. Ал жалпы әлемдік деңгейде аниме кейіпкерлерінің шеруі 1970 жылы Калифорниядағы Сан-Диего қаласында бастау алған. Содан бері көптеген елде бұл үрдіс жалғасып келеді.